Бек Нурмагамбет ертең жекпе-жекке шығады. Бұған дейін Бек Нурмагамбетте бұндай қарсылас болмаған. Кеттік ендеше талқылап көрейік. Ассалаумағалейкум құрметті достар, біздің арнамызға қош келдіңіздер. Кеттік. Біздің Бек Нурмагамбет 1998 жылғы өте жас және соған қарамастан 11-ден 0 деген профессионалды рекорды бар. Оның ішінде 9-ы нокаутпен. Бек Нурмагамбет бұл уақытқа дейін ешқандай нокдаунда болған жоқ. Өзі 168 фунтта бокстасады. Бойы 1,86. Осындай ұзын бойлы, денесі де барлығы келіскен біздің чемпионымыз алдағы уақытта үлкен белестерді бағындырады деген сеніміміз болды. Бек Нурмагамбет жалпы Азия чемпионы атанғаннан кейін кәсіпқой боксқа ауысқан. Білесіздер, Сүлеймен промоушнмен бірге жұмыс жасады. Сүлеймен промоушн жұмысын тоқтатқаннан кейін ары қарай Бек Нурмагамбет өзі де осы Канеломен кезінде дұрыс қарым-қатынас орнатқандықтан, білсеңіздер, Сүлеймен промоушн ол Канелоның залында көптеген уақыттар бойы жаттығуды бірге жасап жүрді. Жаттығу лагері бірге болып жүрді. Содан кейін оның спарринг партнері ретінде Канеломен бірге жаттығып жүрді. Енді Канелоның қарсыластарының барлығы Бек Нурмагамбет секілді бойы ұзын, ірі денелі болып келеді, яғни 168 фунтта. Сол үшін Канело үшін де тиімді Бек Нурмагамбетпен, Абелхан Аманқұлмен спарринг партнер болған. Енді осыдан кейін чемпионның қасында, әлемнің үздігінің қасында жүрген жігіт әрине өзі де үздік болатындығына кәміл сенімдіміз. Енді бұл жігіт өздеріңізге мәлім, осы профессионалды рингте жүріп, әуесқой боксқа да бір рет әлем чемпионатына қатысып келді. Негізі 76 килограмм салмақта бокстасады, бірақ ол кезде әлем чемпионатында Олимпиададан кейін, Токио Олимпиадасынан кейінгі әлем чемпионатында 86 килограммға кімді апарамыз деген кезде осы Бек Нурмагамбетті қойып, Бек Нурмагамбет барып келген болатын. Бірақ ол жерде әрине өкінішке орай жеңілді. Енді оңай емес, өзі 76 килограммға бокстасып жүріп, 86-ға төбелесу деген оңай емес негізі. Ол жерде жеңілетінін енді айтқымыз келмесе де ішіміз сезді. Енді жалпы Бек Нурмагамбеттің алдағы болашағына үмітіміз зор. Осы тұста Бук Вильгер деген YouTube эксперті бар, америкалық танымал эксперт. Осы эксперттің айтқанынан да сөзі бар екен. Жалпы Канело алдағы уақытта 3-4 қарсыласы бар, соның біреуі осы Бек Нурмагамбет. Не үшін? Себебі Бек Нурмагамбетті ол толыққанды зерттеп біледі және Бек Нурмагамбетті үнемі қасында алып жүр. Сол арқылы олар алдағы уақытта жекпе-жек ұйымдастыру мүмкін дейді. Яғни Бек Нурмагамбет рейтингтерді жайлап асықпай келе жатыр, неге жоғарылап ше. Сондықтан осының барлығын көріп отырып, алда енді Канело әлі 2 жыл 3 жыл бокстасатын шығар. Сол аралықтарда қарсыласы ретінде осы Бек Нурмагамбетті таңдау мүмкін деген әңгіме айтқан болатын. Негізі шындыққа кішкене жанасу мүмкін. Негізі шықса да идея жақсы сияқты, жеңілет бөлер әңгіме жалпы шықса. Джошуа Конли ертеңгі Бек Нурмагамбеттің қарсыласы. Жалпы Америка құрама штаттарының азаматы, сол жақта тұрады. Негізі орта салмақта бокстасады. Өзінің қазіргі рекорды 17 жеңісі бар, 6 жеңілісі, 1 ничасы бар. Ең қызығы, бұндай жаңа айтқанымызда бұндай қарсылас Бек Нурмагамбетте болмаған дедік қой. Оның бірден-бір себебі бұл жерде Конли жалпы бұл уақытқа дейін Сергей Деревянченкодан жеңілген екен және нокдаун емес, нокаут емес, 10 раунд төбелескен. Яғни осыдан мықты екенін көруге болады. Екінші, қазір Америкада жақсы көтеріліп келе жатқан орта салмақта младший Шейн Мозли деген бар, кіші Шейн Мозли. Сонымен жекпе-жекке шығып, оның 3-ші раундта құлап қапты, бірақ осыдан жеңілген. Яғни екі үлкен есімдер бар қарсыластардың арасында. Яғни онша-мұнша бір мүлдем адам танымайтын адамдармен шықпаған, осындай атаулы жекпе-жектермен шыққан екен. Енді бұл Бек Нурмагамбетке Америкада аз-наулақ болса да танымалдылығын еселейтіні сөзсіз, егер жарқын жеңіске жетсе. Енді біз Бек Нурмагамбеттің ауыр соққылары бар екенін білеміз, сондықтан үлкен жеңіс тілейміз Бек Нурмагамбетке. Жалпы сіздер де өздеріңіздің тілектеріңізді осында жазыңыздар. Жекпе-жектен кейін қарап жатсаңыздар, онда нәтижені айқайлап тұрып, қуанып тұрып комментарияға жазыңыздар. Бізбен бірге чемпиондық менталитеті бар жігіттеріміз көп болса!